Мен 4-ші курс студентімін. Бітіруші курс болғандықтан тәжірибеден өту үшін осы Алматы қаласындағы мектептердің біріне бардым. Маған 8-11 сынып арасындағы оқушыларға қазақ тілі және әдебиет пәнінен сабақ беру міндеті жүктелді. Алғашқы күннен ақ оқушылардың сабаққа бей-жай қарайтынын, тіпті бұрынғыдай бағанды төмендетемін, ата-анама шағымданамын десем де, олардың аса қорқа қоймайтынын түсіндім. Ең сорақысы өзім сабақ беріп жүрген оқушымның мойнынан засостың белгісін байқағаным. Оны тіпті ашып көрсетіп жүруге ұялып, арланып тұрған бала да жоқ. Ал менің көргенім мектептегі түрлі сұмдықтардың тек бергі жағы ғана болып шықты. Бірде ауруханада медбике болып жұмыс істейтін құрбым мектептегі оқушы қыздың оқиғасын айтып берді. Ауруханадағы түнгі ауысымдағы кезекшілік кезінде есінен танып, құлап қалған 15 жастағы оқушы қызды алып келді. Бірнеше уақыт бұрын жүрегі айныған екен. Анасы тамақтан уланған шығар деп топшылады. Біз де солай ойлағанбыз. Бірақ нақты диагноз қою үшін тексеру керек. Сараптама жұмыстарын басы қасында жүрдім. Нәтижесі 15 жастағы қыздың аяғы ауыр. Сондай-ақ оның уксус ішкені анықталды. Оқушы есін жинағаннан кейін оған аяғының ауыр екенін айттым. Ол бұл сөзді естігеннен кейін бірден «Анама айтып қоймадыңыз ба?» деді. «Әзірге айтып үлгермедім» дедім. Әлгі қыз болса жалынып аяғыма жалбарана бастады. Өлердегі сөзін айтты. Анасына айтпауымды өтініп сұрады. Ойландым. Біраздан соң оған «Маған болған жайттың бүге-шүгесіне дейін айтып берсең, қолдан келгенше көмектесем» дедім. Мен мұндай жайтты бастан өткерген жалғыз қыз емес екенін түсіндім. Сол себепті оқиғаның мән-жайын біліп, алдын алу шараларын жасағым келді. Медбике, бұл жағдай қалай орын алды? 15 жастағы қыз. Мектепте қыз-жігіт болып жүретін жұптар болады. Олар жоғарғы сыныптардың да, төменгі сыныптардың да арасында көп. Жыныстық қатынасқа түсу жұптардың арасында дағдыға айналып кеткен. Біз мектептегі үлкен үзіліс болған кезде арнайы киім ауыстыратын бөлменің алдына жұптар жинала бастаймыз. Сол жерде әр жұп өз кезектерін күтіп тұрады. Медбике, мектепте мұғалім немесе басқа адамдарын көріп қояды деп қорықпадыңдар ма? 15 жастағы қыз. Жоқ, мұның бәрі алдын ала ойластырылып қойылған. Себебі ішке кіргендерді сыртта кезек күтіп тұрған жұптар қарауылдап тұрады. Медбике, ал сірке суын не үшін іштің? 15 жастағы қыз. Біз бала көтеріп қоюдан қорықтық. Содан кейін үлкен сыныптың оқушылары сірке суын ішу керек. Солай ғана бала көтеруден қорғана аласыңдар деді. Сұмдық жайттың бас аяғы осы. Ол сол күні 15 жастағы қыздың анасына қызының аяғы ауыр екенін айтты. Анасының бұл оқиғаны қалай қабылдағаны белгілі. 15 жастағы қыздың кейінгі тағдыры маған беймәлім. Ол анасын айтумен аборт жасатқан шығар деп ойладым. Бұл біз естіген бір ғана қыздың басынан өткен сұмдық, ал біз естімеген масқараларды жасырып қалып жатқан шығар.